Таразда жас полицейлердің республикалық слеты өтіп жатыр. Шараға 14 облыстан жуырда ғана қызметке қабылданған инспекторлар мен олардың тәлімгерлері келген. Әр өңірден қатысып жатқан жас мамандар кәсіби дайындықтарын көрсетіп, өзара сайысқа түсті. Осы арқылы олар сынақ тапсырып, тәжірибе жинайды. Республикалық слет халық қаһарманы Ғазиз Байтасовтың ескерткішіне гүл шоқтарын қою рәсімінен басталды. Артынша слетке қатысушылар арнайы оқу-жаттығу полигонына барды. Онда дайындықтарын көрсетіп, түрлі сынақтан өтті. Тәжірибелі мамандар тәртіп сақшысы құқықтық тұрғыда ғана емес, қоян-қолтық ұрысқа да дайын болу қажет екендігін айтады. Себебі қоғам тыныштығын күзету кезінде әрбір қызметкер қарулы қылмыскермен бетпе-бет келуі әбден мүмкін. Сондықтан әдіс-тәсілдерді жиі орындап, жаттығып тұрудың маңызы зор, дейді олар. Қазіргі заман талабына сай, еліміздің түкпір-түкпірінде болып жатырған қылмыстарды өздеріңіз білесіздер. Соған байланысты полиция қызметкерлері өзінің атқарып отқан лауазымына сай болу керек. Бұл елбасымыздың қойып отқан талабы, әрбір полиция қызметкері өзінің білімділігімен және тапқырлығымен, іскерлігімен ерекшелену керек. Жас инспекторлар алдын ала әзірленген түрлі кедергілерден өтті. Тапаншадан оқ атып, сынақ тапсырмаларын орындады. Полицейлер қызмет барысында кез келген жағдайға дайын болуы тиіс. Қазір қару қолдану тәсілдерін көрсетіп жатыр. Әрқайсысына үш оқтан беріледі. Олар 25 метр қашықтықтағы нысананы Макаров тапаншасымен дәл тигізуі тиіс. Осы арқылы олардың сынақ дайындықтары тексерілетін болады. Ал оқу-жаттығу полигонының екінші бөлігінде тәжірибелі полицейлер мен күштік құрылым сарбаздары қызмет барысында қару қолдану тәсілдерін және тактикалық әдістерді іс жүзінде көрсетті. Әр жаттығуды орындатқызады, өйткені қылмыскерлерді ұстау барысында, қуу барысында біз білмейміз олар қай бағытта қашатынын. Сол жаттығуларды бізді қазірден бастап үйретіп жатыр. Қалай қаруды ұстау керек, қалай ату керек, бәрін ережесін түсіндіріп шыңдап жатыр бізді. Слет биыл 4-ші мәрте ұйымдастырылып отыр. Шара 3 күнге жалғасады. Үздіктер соңғы күн анықталып, қорытындыланатын болады. Ең бастысы, жас қызметкерлер үшін бұл үлкен сабақ, дейді сала мамандары. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Руслан Ахатілла, Тараз, Хабар 24.